Сіз бір күннің ішінде өзгелерге жасап жүрген күнделікті жақсылығыңызды тоқтатып қойсаңыз, олар үшін әлемдегі ең жаман адамдай көрінесіз. Тіпті оларға жамандық жасамасаңыз да. Бірақ бұған бола көңіліңіз түспесін. Бар болғаны кешіруді, ұмытуды және күлімсіреуді білсеңіз болғаны. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Келер жылы ұлу жылында басқа да жұлдыз жорамалдардан не күтіп тұрғаны жайлы бүгінгі видеода біле аласыз. Тоқты жылғылар, жыл басында көңілсіздікке бой ұрмаңыз, еріншектіктен аулақ болыңыз. Себебі бұл жыл сіз үшін өте сәтті, табысты жыл болмақ. Сол үшін аянбай еңбек етіңіз, құмар ойыннан аулақ болыңыз. Осы жылы отбасын құруды жоспарлап жүрген болсаңыз, құба-құп. Себебі сізді алда ұзақ әрі бақытты күндер күтуде. Отбасылы адамдар екінші жартыңызға көбірек көңіл бөліңіз. Бұл жолы денсаулығыңызға да көңіл бөліп, емделуді де алдыңғы орынға қойыңыз. Торпақ жұлдызнамасындағылар жылдың бірінші жартысында кішігірім қиындықтар болуы мүмкін. Қаражаттар мен инвестиция мәселесінде абай болыңыз. Үлкен таңдау жасауға дайын болыңыз. Махаббат мәселесінде жұбыңызбен келіспеушіліктер болуы мүмкін. Денсаулығыңызға, ішкен тағамыңызға көңіл бөліп, спортпен айналысыңыз. Егіздер, отбасыңызға мұқият болыңыз. Оларды ренжітетін сөз айтпаңыз. Себебі бұл үлкен мәселеге айналып кетуі мүмкін. Бұл жыл сізге сәттілік көп. Ойыңызда жүрген істі қорықпай бастап, лотерея ойындарына қатыссаңыз жеңіске жетесіз. Спиртті ішімдіктер мен шылым шегуден аулақ болыңыз. Келесі Шаян. Бұл жолы сіз күдіктен арылып алға ұмтылсаңыз көптеген жетістіктерге жетесіз. Шет елге қызмет бабымен баруыңыз мүмкін. Жақсылап демалыңыз. Бұл жолы сіз жаңа адамдармен танысып, сүйіктіңізбен араңыз нығая түседі. Бұл жолы сізде рухани өзгерістер болады. Арыстан. Осы жыл сізге мақсатыңызға жетуге зор мүмкіндіктер туып тұр. Адалдық пен жомарттық танытыңыз. Сонда абыройыңыз да артпақша. Қаражатты қалай дұрыс пайдалану керектігі туралы білім алсаңыз артықтық етпейді. Өмірлік жұбайыңызбен көбірек уақыт өткізіңіз. Бұл өміріңізге деген жарқын реңдер беріп, жақсы эмоция сыйлайды. Дұрыс тамақтанып, таза ауада көп жүріңіз. Бикеш. Бұл жылы мәртебеңіз артып, мықты тұлғалармен танысасыз. Алға ұмтылсаңыз көп іс тындырасыз. Бәрі өз қолыңызда. Шыдамды болуды үйреніңіз. Бойдақтарға үйлену үшін сәтті жыл. Диета ұстап, пайдалы тамақтансаңыз артықтық етпейді. Денсаулығыңызға көбірек көңіл бөліңіз. Таразы. Жылдың екінші жартысында мықты қаражатқа қол жеткізіп, өмірге деген көзқарасыңыз өзгереді. Өзіңізді қорғау үшін батылырақ, турашыл болсаңыз артықтық етпейді. Саршаян. Бұл жолы сізді жағымды жаңалықтар, өзгерістер күтіп тұр. Бірақ сізге ақша жинауды үйреніп, көбірек саяхат жасауға кеңес беріледі. Отбасыңызда тыныштық пен гармония орын алады. Денсаулығыңыз да бір қалыпта. Мерген. Сіз бұл жылы өзге қалаға көшуіңіз мүмкін. Жетістікке жетесіз. Әрекет пен еңбек сізді мол қаржыға апарады. Қарыздарыңыздан құтылуға тырысыңыз. Бос әңгіме, ойын құмарлықтан аулақ жүріңіз. Тағдырыңыз өзгеріп, сүйіктіңізді табасыз. Арасында өзіңізге сапалы демалыс сыйлауды да ұмытпайсыз. Тауешкі. Жетістікке жету үшін өзіңізді әртүрлі жолда сынап көруге зор мүмкіндіктер туып тұр. Бұл жолы ешкімге көп ақша қарызға бермеңіз. Өзіңіз де қарыз алмаңыз. Бұл жолы өмірлік серігіңізбен көбірек сырласып, сүйіспеншілігіңізді ашып айтыңыз. Су құйғыш. Өзіңіз жақсы көретін ісіңізге көбірек көңіл бөліп, соны дамытыңыз. Себебі ол сізге көп табыс алып келеді. Сізге үнемі өз интуицияңыз шындықты айтады. Сондықтан оны үнемі тыңдаңыз. Қайырымдылықпен көбірек айналысыңыз. Сүйіктіңізбен араңыз жақсарады. Зиянды, майлы тағамдардан арылып, ұйқыңызды реттеңіз. Бұл жыл балықтар үшін бәрі өз қолында. Әрекет етсеңіз биыл көп молшылыққа кенелесіз. Сәттілік пен өзгерістер сіздің жағыңызда.
Жақындарыңызға көбірек көңіл бөліп, бірге уақыт өткізіңіз, бірақ денсаулығыңызға көбірек көңіл бөліңіз. Өмірлік серігіңізді жолықтыруға тамаша мүмкіндіктер туып тұр. Арнаға тіркеліп пікір білдіруді ұмытпаңыз.